Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте керемет пицца дайындайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен қамырымызды дайындап алуымыз керек. Жылы суға тұз, күнбағыс майын және де ашытқыны салып, жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін үстінен ұнды қосып, жақсылап қамыр қылып илеп аламыз. Ұнды көп салып қоймаңыздар, жұмсақ қамыр болу керек. Қамырымыз дайын болғаннан кейін бетін жауып, жылы жерге 1 сағатқа қойып қоямыз. Одан кейін тауықтың етін турап алып, қызып тұрған табамыздың ішіне майымызды құйып, шамамен 5 минуттай қуырып аламыз. Дәміне қарай дәмдеуіштеріңізді саласыздар. Табамыздың ішін сары маймен немесе күнбағыс майымен майлап аламыз. Одан кейін жайып алған қамырымызды ішіне орналастырамыз. Одан кейін видеодағыдай қалағанымызша ішіне қосатын заттарымыздың барлығын да қосып аламыз. Қызып тұрған пеште 180 немесе 200 градуста 15 минуттай пісіріп аласыздар. Осы рецепт бойынша міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте керемет және де нанның өзі өте жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып қалдырыңыздар.